Елдегі кәсіпкерліктің 30% Алматыда шоғырланған. Сондай ақ қала бюджетінің 65% орта және шағын бизнестегі кәсіпкерлерден түскен салықтан тұрады. Бір сөзбен айтқанда, Алматы бүгінде ел экономикасының локомотиві ғана емес, нағыз бизнес алаңына айналып отыр. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен кәсіпкерлердің бірінші мәжілісінде айтылды. 500-ге жуық кәсіпкер қатысқан қалалық бизнес құрылтай ұлттық кәсіпкерлер палатасының съезі қарсаңында ұйымдастырылып, онда бизнесті өркендетудің жолдары талқыланды. Кәсіпкерлердің айтуларынша, ел басшылығымен 1 сәуірден күшіне енген моратория аясында әкімшілік кедергілер жойылып, істі ілгерілету жеңілдеді. Бірақ әлі де кейбір заңнама, салық кодексіне кедергілер бар. Осы мәселелер оң шешім тапса, келер жылдан Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде кәсібімізді дөңгелетуге мүмкіндік мол, дейді кәсіпкерлері. Алматы кәсіпкерлер бұл мәжіліске үлкен дайындықпен келді. Тәжірибе де жетістікке жеткілікті. Бірақ жуырда үш ел басшылар Еуразиялық экономикалық одаққа қол қойғанын білесіздер. Мұндай маңызды қадам біздің кәсіпкерлердің алдына жаңа сынақтар мен міндеттер қойып отыр. Сондықтан жаңа белеске аттан бас бұрын осылай бас қосып, ортақ мәселелерді бірлесіп шешсек, ұтарымыз мол болмақ.